Азия ойындарының кезекті жарыс күні өтіп жатыр. Дәл қазір еске кесу бойынша сайыстар мәреге жақындап қалды. Қоржынға тағы да жүлде түсті. Толығырақ Қытайда жүрген әріптесім Шерхан Жамбылұлы айтады. Шерхан, спортшыларымыздың нәтижесі қандай? Қайлтан мөлдір, бүгін еске кесушілердің екінші жарыс күні оларына табиғаты көркен Фуян деген жерде өтіп жатыр. Бір қарағанда біздің Бурабайға да ұқсайды. Олар Фучун деген өзенде жарысқа түсті. Бүгін 6-1 финал, 6-10 да қазақстандық спортшылар өнер көрсетеді. Мінекей дәл қазір соңғы жарыс өтіп жатыр. Алғаш болып бүгін жарыс жолына қазақстандық спортшы Мария Бравкова шықты. Ол 200 метрге жарыста сынға түсіп, 3-ші орында алды. 18 жастағы Мария үшін бұл Азия ойындарының екінші медалі. Кеше ол күміс медальді еншілеген еді. Сонымен қатар бүгін ағайынды Емельяновтар да жарыс жолына шықты. Олар жарыстың фавориттерінің бірі, екеуі де кеше медаль алған еді. Сергей алтын жүлде, Тимофей қола жүлде. Бүгін екеуі жұптық сайыста өнер көрсетіп, екінші болып мәреге жетті. Осылайша ел қоржынына тағы кезекті күміс медальді сыйлады. Жалпы Қазақстан еске кесушілер командасының нәтижесі осындай. Сонымен қатар бүгін тағы да басқа жарыстарда, сындарда медальдар болып жатыр. Мәселен, шосседе вело жарыста қазақстандық спортшымыз жүлдеге қол жеткізді. 20 шақырымды бағындыруда Рената Султанова 3-ші болып келіп, қола жүлдені еншіледі. Сонымен қатар бүгін сағат 12:00-де қазақстандық спортшымыз өнер көрсетеді. Луценко, Алексей Луценко, ол да медальдан басты үміткерлеріміздің бірі. Сондықтан да бүгін жүлде көп болады деген сенімдеміз. Мөлдір. Рахмет, Шерхан, өзіңнен жағымды жаңалықтар күтем.